ұлыбританияның солтүстік батысында десмонт нөсерлі дауылы тұрғындардың берекесін қашырды аймақтағы қауіп деңгейі қызылға жеткен камбрия графтығында жауыннан өзендер арнасынан шығып қала көшелермен үйлерді су басқан сағатына жүз жиырма шақырым жылдамдықпен соққан дауылдан темір жол байланысы үзіліп тас жолдар жабылды ұйытқыған жел салдарынан бір кісі көз жұмды ол жел екпініне төтеп бере алмай жүріп келе жатқан автобустың астына түскен билік өкілдері табиғаттың бұл мінезі адам өміріне қауіпті екенін ескертіп тұрғындарды үйден шықпауға шақырды